Премьер-министр Асқар Мамин Түркістан облысына жасаған жұмыс сапары барысында Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Түркістан қаласын түркі әлемінің мәдени рухани орталығы ретінде дамыту жөнінде берген тапсырмаларының орындалу барысын бақылады. Сондай-ақ, биыл 23 наурызда өңірге жасаған жұмыс сапары аясында президент Қасым-Жомарт Тоқаев берген тапсырмаларды ескере отырып, қала құрылысын жалғастырудың кешенді мәселелерін қарады. Бүгінде Түркістан ауқымды құрылыс алаңына айналған. Алдағы 2 жылда мұнда 20-дан аса әлеуметтік және мәдени нысандар бой көтереді. Олардың ішінде конгресс-холл, медиа орталық және облыстық әкімшіліктің ғимараттары бар. Басымдық негізінен стадион, оқушылар сарайы, халыққа қызмет көрсету орталықтары сияқты әлеуметтік нысандар мен жол құрылысына беріледі. Жыл соңына дейін шаһарда 100 шақырымнан асатын 30-дан аса көшеге жөндеу жүргізілмек. Оған бюджеттен 7,7 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Қалада 3 асфальтобетонный завод болатын болса, бүгінгі кезде қосымша тағы 4 асфальт заводтары көшіп келіп, уже жаңа құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Және жаңа жұмыс орындары ашылып жатыр. Қазір таңда жол жөндеудің өзіне ғана 385 адам жұмылдырылған, 105 техника жаңа сол жұмыстарды атқарып жатыр. Арықтарды ауыстыру, жол аяқтары, тротуар дейміз, тротуар орнату, одан бөлек тағы велодорожка қарастырылып жатырмыз. И мынау көліктердің кептелістерін азайту мақсатында оң жақ бұрылысын қарастырып жатырмыз. Орташа жөндеу жұмыстарын 3-4 айда бітіруге жоспарлап отырмыз. Күрделі жөндеу жұмыстарын октябрь айында бітіреміз. Түркістан облыс орталығы мәртебесіне ие болғандықтан халық саны да өсіп келеді. Тұрғын үйдің қолжетімділігін қамтамасыз ету мақсатында жыл соңына дейін 2300 пәтерден асатын 52 көпқабатты тұрғын үй пайдалануға беріледі. Сондай-ақ Нұрлы жер бағдарламасы аясында 20 үйді ел игілігіне тапсыру жоспарлануда. Нәтижесінде 1200 жанұя жалдамалы тұрғын үймен қамтамасыз етіледі. Оның 270-і аз қамтылған отбасыларға ұсынылмақ. Ал өңірді газдандыру үшін 30 шақырымдық магистральдық газ құбыры салынады. 2020 жылға қарай қаланы табиғи газға 100% қосу көзделген. Жиын соңында үкімет басшысы жергілікті билікке кеңейтілген жұмыс кестесін енгізіп, 2 апта ішінде құрылыс жұмыстарын тәулік бойғы кестеге көшіруді тапсырды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан.